Ассалаумағалейкум, құрметті маңғыстаулықтар, ардақты ақтаулық ағайын! Баршаңызды келіп жеткен 1 наурыз алғыс айту күнімен шын жүректен құттықтаймын. Бұл мейрам – өзара құрмет пен сенімнің, мейірім мен ізгіліктің мерекесі. Бұл күні біз еліміздің өркендететін тату тіршілік пен жарасымды сыйластық жолындағы ниетіміздің тоғысқаны үшін бір бірімізге алғыс айтамыз. Осы орайда мен де өз атымнан еліміздің барлық азаматтарына, оның ішінде қасиетті Маңғыстау өңірін дамытуға қосқан өлшеусіз үлесі үшін шынайы ризашылығымды білдіремін. Елдің даму жолындағы әрбір сала өкілдеріне құрметім ерекше. Ұлт келешегі жолындағы істеріңізге сәттілік, әр отбасыға амандық пен игілік тілеймін. Қашанда елімізде молшылық болсын! Мереке құтты болсын!